Assalamu alaikum көрермен, Ер Түріктің бесігінен хабар таратудамыз. Тікелей эфир тізгінінде Бексұлтан Бекпатша. Қарымды қаламгер, белгілі публицист Жұмабай Шаштайұлы бақилық болды. Оның жаназасы ертең 13 наурызда өтеді. Қайғылы жайтқа байланысты мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев жазушының отбасы мен жақын туыстарына көңіл айту жеделхатын жолдады. Жұмабай Шаштайұлы қазақ әдебиетіне өзіндік қолтаңбасын қалдырып, руханиятымыздың дамуына елеулі үлес қосты. Шығармалары кеңінен насихатталып, оқырман тарапынан жоғары бағаланды. Өнегелі ғұмыр кешкен Жұмабай Шаштайұлының есімі мен жарқын бейнесі халқымыздың жүрегінде мәңгі сақталады. Марқұмның иманы саламат, жаны жәннатта болсын. Айта кетейік, Жұмабай Шаштайұлы 1950 жылы Алматы облысы Жамбыл ауылында дүниеге келген. Ол өмірінің 25 жылдан астамын қазақ баспасөзін дамытуға арнаған. Жазушы ретінде Жұмабай Шаштайұлы Аспан қора, Шал мен жылқы, Құралайдың салқыны сияқты классикалық шығармалармен танымал. Эс бастаймын дейтіндерге қолдау көп. Түркістан облысында 600-ге жуық жас 2,5%-лық несие алып өз кәсібін бастаған. Сондай-ақ былтырдан бері жастар практикасы аясында 9000 адам жұмыспен қамтылды. Бұл туралы мемлекеттік жастар саясатын жүзеге асыру отырысында белгілі болды. Сондай-ақ кездесуде жұмыссыздықтың санын азайту және жастардың уақытын тиімді пайдалану мәселесі де көтерілді. Түркістан облысында 2,140,000-ға жуық тұрғын болса, соның 655,000-ға жуығы жастар. Олардың 9,8%-ы НИТ санатына кірсе, 1,7%-ы жұмыссыз. Басқосуда қос қолына бір күрек таппағандарға жұмыс ұсыну жайы сөз болды. 2023 жылы жұмыссыз жастар мен НИТ санатындағы жастардың үлесін азайту мақсатында 12 мемлекеттік бағдарлама аясында 35,475 жасты белсенді шараларға тарту жоспарланған болатын. Жыл соңында 40,692 жас тартылып, жоспар артығымен орындалды. Және 2024 жылы осы жоспар қазір нақтылануда, бір шамасы жұмыстар басталып кетті. Сондай-ақ отырыста жастардың келеңсіз жағдайдан қорғау мақсатында психопрофилактикалық шаралар жайы айтылды. Бүгінде Ницинатындағы 58,510 жас бойынша мәліметтер отбасылық цифрлық картасы ақпараттық жүйесіне енгізілді. Өңір басшысы Дархан Сатыбалы тұрғындардың уақытын тиімді пайдалану қажет деген айтты. Жұмыссыз жастарымыз бар, не жастарымыз бар, одан бөлек жұмыс істеп жатқан жастарымыз бар ғой, лудомания кіріп кеткен, наркомания кіріп кеткен, тағы басқа кіріп кеткендер. Олар мында жұмыс істеу керек. Қарап маған қорытынды жасап, мына зерделеңіздер нелердің бәрін. Басқа облыстарды, қалалардың тәжірибелерін анықтап. Қазір көктем ғой, белсенді қатысу керек жастар енді. Әрбір облыста болып жатқан іске. Айта кетейік, Түркістан облысындағы жастардың 150,000-нан астамы қала, 500,000-ға жуығы ауылда аймақта тұрады. Олар үшін 122 волонтерлық ұйым жұмыс істейді. Оған 8,366 белсенді жас мүше. Нұрдәулет Сыздық, Болат Қалмахан, Түркістан 24. Түркістанда қасиетті Құран қос дүниенің нұры атты көрме өтіп жатыр. Онда келушілерге кітаптардың шығу тарихы мен құндылықтары жайында баяндалуда. Рамазан айына ойластырылған бұл шарада біздің әріптесімізде жүр екен. Бағдаулет, көрме қанша күнге жалғасады екен? Біз білмейтін сирек кездесетін қандай кітаптар бар, өзің баяндап өтсең. Я, рахмет, құрметті әріптестер. Бүгін мінекей Түркістан қаласындағы Ұлы Дала елі орталығында осында Құран Кәрімнің көрмесі өтуде. Құран Кәрім кітаптарының көрмесі, яғни дәлірек айтсақ, мұнда ең ескі Құран Кәрім кітаптары жиналған. Бұл кітаптар қайдан жиналды және олардың ең ескілері қай баспадан шығарылған және қаншасыншы жылы жарыққа шыққан, ол туралы бізге осында ғылыми зерттеу орталығының меңгерушісі Ахан Абзал Мырза дәлірек және нақтырақ айтып өтетін болады. Абзал Мырза, өзіңіз көрерменге айтып өтсеңіз. Қасиетті Рамазан айының құрметіне ұйымдастырылған Ұлы Дала елі орталығының қорында сақталған көне діни кітаптардан қасиетті Құран қос дүниенің нұры атты көрме аштық. Көрмеде діни кітаптардан 20-ға жуық діни кітаптар, Құран кәрімдер қойылды. Шариғат амалдары жазылған кітаптар, хадистер қойылды, насабнамалар қойылды.
мынау қасиетті Рамазан деп айтылуы да мынау осы айда Құран-Кәрім кітабы Аллаһтың қалауымен Жәбірейіл періште арқылы пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаһу алейхи уассалам өткізген болатын. Осы айды таңдап, арнайы жоспарлап, осы айда үлкен бір көрме жасайық деп жоспарладық. Мұндағы мақсат келушілерге İslam dininin, ata-babamız koldanğan osı İslam dininin jan-jaqta qırlarını körsetu. Yani, bilesiz jalpı, Kur'an'da 114 sure, 6666 ayatqa juq ayat bar Kur'an-Kerimde. Jalpı, bu jerde sonmen qosa ustazdan şakirtlerdin ustazğa dərslerin tapsırıp jatqan sätinde bir ana el kelip atqan körermenderge түсінікті болсын деп оны да бір бұрышын жасадық. Енді Абзал Мырза жаңағы ең ескі Құран кітаптары туралы айтып өтсеңіз өздеріңіз жинақтаған. Иә, жалпы қорда діни кітаптар біршама бар. Бір кітаптар парақталуға келмей қалған көне кітаптар бар. А мында қойылған ең көне Құран Кәрім кітабы 1821 жылы Қазан баспасына шыққан көне кітап. Құран Кәрім кітабы. Иә, енді келушілер үшін қанша күн есігі ашық осы көрменің? Қазір біз 10 күнге жоқ жоспарлап отырмыз. 10 күн шамасында көрме ашылады. Көп рахмет, Абзал Мырза. Көп рахмет. Иә, мінекей құрметті көрермендер, өздеріңіз көріп отқандай, осында 20-дан аса Құран-Кәрімнің нұсқалары жинақталған. Олардың біразы ел арасынан, сонау кеңес заманында өмір сүрген ақсақалдардан жинақталып алынған екен. Мінекей өздеріңіз көріп тамашалағандай, көрермендер үшін, жалпы келушілер үшін көрме бірнеше күнге ашық болады. Келіп осында тамашалап, Құран-Кәрімнің ескі нұсқаларымен таныссаңыздар болады. Құрметті әріптестер, мінекей біздегі бар ақпараттар легі әзірге осындай, сөз сүзгені студиядағы әріптестерімізде. Құнды ақпаратың үшін рахмет, Бағдаулет. Біз хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Арыс қаласында қатты отынмен жылытылатын орталық қазандықтар табиғи газға ауыстырылады. Бұл туралы Арыс қаласының әкімі Гүлжан Құрманбекова өңірлік коммуникациялар қызметі алаңында мәлімдеді. Әкімнің айтуынша аталған бастама жылуды тұтыну шығындарын едәуір азайтып, өңірдің экологиялық жағдайының жақсаруына оң ықпал етпек. Баспасөз мәслихатын өткізген әкім қалаға инвестиция тарту, жол төсеу, құрылыс жүргізу бойынша өткен жылы атқарылған жұмыстар жайын баяндап, газдандыру, ауыл шаруашылығы, әлеуметтік сала бағыттарында жүзеге асқан ауқымды жобалар легін тізбектеді. Биылғы жылы Арыс қаласын газмен толықтай қамтимыз деп жоспарлап отырмыз. Қазір кезең-кезеңмен газдарды Арыс қаласында мөлтек аудандарында қосып жатырмыз. Одан бөлек бізде Жиделі, Байырқұм елді мекеніне газ құрылысына республикалық бюджеттен былтыр қаржы бөлінген. Биыл да соны бітіріп, оны іске асырамыз деп отырмыз. Қалған елді мекендерге жобалық сметалық құжаттамалар дайындалып, республикалық бюджеттен қаржы бөлуге ұсыныс берілді. Қаржы бөлінген жағдайда ол құрылыстарда шешілетін болады. Бізде тек шешілмей отырған Қожатаға елді мекені, өйткені ол жерде жобалық сметалық құжаттама дайындау үшін тек условие берілу керек. Түркістан облысы Сайрам ауданында бір мезетте 10 мың ірі қараны бордақылайтын кешен салынбақ. Жанда қосымша құрама, жем шығаратын цех және мал сою алаңы да қарастырылған. Бұл мақсатта 50 гектар жер телімі бөлінді. Одан бөлек нысанда ірі қараның терісі мен өзге де қалдықтарын қайта өңдеу қолға алынбақ. Толығырақ келесі сюжетте. Кешен Сайрам ауданындағы ең ірі мал бордақылау алаңының бірі болмақ. Шаруалардың айтуынша жоба құны 6 миллиард теңгеден асады. Қаржыны көршілес Өзбекстан Республикасы бөліп отыр. Ол жыл соңына дейін іске қосылмақ. Ең бастысы мұнда мал сойылғаннан кейінгі қалдықтар кәдеге асырылады. Атқоттан қайта өңдейтін қанды, сүйекті қайта переработка істейтін Германия мен Беларусияның технологиясын қолданбақшымыз ол жаққа соғылған жерге. Сондай соқпақшымыз 10 мың бас ірі қала мал болдақылайтын, соны сойып экспорт Өзбекстанға. Оны Өзбекстан жақтан қазір бізге инвестиция шықты. Уже дайын тұрлар. 6 миллиард 700 мың теңге ақша бізге аудармақшы. Оның осы 2024-2027 аралығында. Одан бөлек шаруа қожалық биыл 2000 басқа арналған бордақылау алаңын ашқан. Құрылыс жұмыстары әлі де жүріп жатыр. Сондықтан уақытша 700 ірі қара бордақылануда. Әрқайсысына күн сайын 20 келден астам жем беріледі. Ал мал азығы түрлі дақылдардан дайындалады екен. Мана мақта шиіті, мана жүгері. Екеуін араластырып, анаудан шығарамыз.
Onu odan çıkan önümde, keyin bunu arnayı sevirden aldıkkan kambikorum var. Bana olsun deyip opkelet. Bana da jögörünün dayını, o direbilkadan çıkan jögörünün o skosladı. Bana saman pres, o traktörün anasına salınıp, bär kündelikte 3 mezim o jemden berilet. Мындағы 700 бас ірі қараның бәрі де солтүстік Қазақстаннан жеткізілген. Енді олар осында 6 ай бойы бордақланып, әрқайсысы 500 келіге жуық ет бермек. Осылайша сайрамдық өнімнің арқасында еліміздің бірнеше қаласы етпен қамтамасыз етіледі. Жалпы ауданда былтыр 42 мың тоннадан астам ет өндірілген. Ол 2022 жылмен салыстырғанда 3,2%-ға жоғары. Жауаптылар алдағы уақытта тағы бірнеше жобаны іске асыруды жоспарлап отыр. 23 жылы 2000 бастық бордақлау алаңдары ашылды. Енді биыл 24-ке 5000 бастық бордақлау алаңы, одан бөлек 24-27 жылдар аралығында 10000 бастық бордақлау алаңдары соғылып жатыр. Заманауи үлгідегі мал сою бекеттерін соғып, ауыл шаруашылық жануарларын сойған кезде қалатын терісін, сүйегін, қанын, ішек қарындарын қайта өңдеп, жаңағы ақуыздар ретінде пайдаланып, оны қалдықсыз жұмыс жасау. Еске салсақ, облыста сыйымдылығы 1000 бастан асатын 22 мал бордақылау алаңы бар. Аталған ірі кәсіпорындардың басым көпшілігі Сайрам ауданында орналасқан. Айдана Дүйсенбаева, Рамазан Оспан, Түркістан 24. Түркістан облысы бойынша іскер әйелдер қауымдастығының мүшелері «Кәріс келін» фильмін көруге келді. Шынайы махаббат оқиғасына тәнті болған іскер әйелдер барша түркістандықтарды төл туындымызды тамашалауға шақырды. Әрі ұжым болып фильм тамашалау челленджін Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ Түрік Университетінің қызметкерлеріне және Шымкент қалалық іскер әйелдер қауымдастығының мүшелеріне жолдады. Бүгінде түркістандық туындыны көрушілер саны күннен күнге артып келеді. Және де бізде бүгінде қонаққа келген, және қолдап келген Сауран ауданының әкімі Мақсат Асылбекұлы, өзіңізден бір-екі ауыз сөз болса, өзіңіз бұл кинодан не күтесіз? Саламатсыздар. Енді бұл қазір киноны Сауран ауданынан депутаттар, әкімдік тараптарынан әріптестерімізбен бірге келіп отырмыз. Енді басты мақсатымыз мынау өзіміздің отандық Түркістан қаласында шығарылған киноны қолдауға келіп отырмыз. Енді жарнамасын көрдік, өте қызықты. Енді бұл жерде қазіргі тағындағы жағдайлардың барлығы қалыптасып, мынау Корея ұлтының келін болып Қазақстан халқына келіп, соның тыныш тіршіліктерімен сіңісіп келіп, сондай жағдайлар қалыптасқан. Енді киноны қазір қолдауға барша азаматтар осында әріптестерімізбен жаңа айтып отырмын, келдік. Дәл қазір біз «Кәріс келін» киносын көріп шыққан көрермендерден шынайы пікірлерін білетін боламыз. Және бізде алғашқы Инара ханым, өзіңіздің ойыңызды, пікіріңізді айтсаңыз кино жайлы. Кинодан енді шықтық, бір керемет әдемі әсермен шықтық. Маған өзіме өте ұнады. Фильмнің сапасы ұнады. Мынау түсірілген сапасы сондай высококачественный деп айтамыз ба? Өте маған ұнаған момент. Түркістанымыздың қандай әдемі, сұлу қала екендігін көрсеткен жері маған өте ұнады. Менің де ұлым 5 жыл болды Кореяда. Ойланып тұрмын, қазір киноны бастан аяқ көріп ойланып қалдым. 5 жыл болды, кел десең келмей, тағы да артынан бір кореец келін келіп қалама деймін. Бірақ махаббат қой, махаббат ештеңе деп айта алмаймыз. Осы уақытқа дейін жалпы «Кәріс келін» деген афишаны кез келген жерден көріп жүрдік. Көрген кезде бір ерекше қызығушылық болды. Атын өз айтып тұрғандай қандай екен. Оның үстіне бұл туындыны өзіміздің Түркістан телеарнасы түсірген деп естідім. Оны да естіп біраз қуандық. Біздің осындай республикалық арнаның осындай масштабтағы фильмді түсіруге қауқарының жеткені. Түркістан! Киноға келіңіздер де. Киноға кел! Оу!
Италияның Бусто Арсизо қаласында өтіп жатқан лицензиялық турнирде қазақстандық боксшы Сәкен Бибосынов ширек финалда қарсыласын айқын басымдықпен жеңді. Енді ол Париж Олимпиадасында ел намысын қорғайды. Атап айтсақ, 51 келі салмақта жұдырықтасқан отандасымыз ширек финалда Европа чемпионатының күміс жүлдегері ұлыбританиялық Киеран Макдональдтан айласын асырып лицензияға қол жеткізді. Бибосынов бірінші және екінші раундта қарсыласын айқын басымдықпен ұтып, үшінші раундта бір рет нокдаун алды. Төрешілердің бір ауыздан шешімімен отандасымыз олимпиада жолдамасына ие болды. Осылайша Сәкен Бибосынов екінші мәрте олимпиадада бақ сынамақ. Айта кетейік, Италияда өтіп жатқан лицензиялық турнирде қазақстандық боксшылар Махмұт Сабырхан, Асланбек Шымбергенов, Нұрбек пен Айбек Оралбайлар да Парижде өтетін олимпиадаға жолдама жеңіп алды. Осы әлемдік лицензиялық турнирде енді ең ауыр жекпе-жек бүгін болды. Енді ағылшындық боксшы өте мықты. Осал емес, бір мен екінші раунд енді бапкерлерімнен сұрадым. Жеңіс медалі туған әке үшінші раунд кішкене босансып қалдым ба? Кішкене шаршадым негізі, шыны керек үшінші раундта. Сосын маған есеп ашып берді. Енді жайдет бірақ енді басын жоғары көтерген соң есеп ашатындай соққы болды. Сосын енді 10-да 8 бермеу үшін соңына дейін көрістім. 10-да 9 есебімен үшінші раундта ұтылып қалдым, бірақ 2 раунд есебімен ұтып тұрғаннан соң жеңіс медалі толды. Хабарымызда жақан жаңалықтармен жалғастырамыз. Рамазан айының бірінші күнінде Әл-Ақса мешітіне 35 мың адам жиналды. Шығыс Иерусалимдегі мешіт исламдағы үшінші қасиетті орны, сондай-ақ үйдейлердің ғибадат тауы саналады. Израиль үкіметі батыс жағалаудағы құлшылық етушілердің кіруіне шектеу қойған. Олар әрекеттерін қауіпсіздік себептерімен түсіндірді. Десе де құлшылық ете алмаған жүздеген палестиналық жеті тексеріс жасалғанына қарамастан полицияның тыйымына тап болған. Иордания билігі шектеу шаралары алауыздық тудырып, аймақтағы жарылыс қаупын арттырады деп ескертті. Айтуынша, мешітте бір мезгілде болу мүмкін адамдар санын тым азайтып тастаған. Ал Біріккен Ұлттар ұйымының басшысы Израиль мен Хамасты мылтықтардың дыбысын шығармауға шақырды. Әлем елінің назар ауған тарихқа қанмен жазылатын оқиғаларды баршамыздың көзіміз көріп отыр. Біз соқыр кейіп танысақта таяу шығыстағы миллиондаған адамның құрбандығымен жан айқайы жүрегімізге жай таптырмайды. Алдын алуға болатын өлімді болдырмау үшін әрекет етуіміз керек. Израиль мен Хамасқа айтарым қасиетті айда қан төгісті қойып бейбіт тұрғындарға құлшылық бостандығын қайтарсын. Еврейлер сәуір айында пасханы тойлайтынын ұмытпасын. Үйі, отбасы, жұмысы, күнделікті азығы еркін дүгінен айрылған халыққа тым құрса осы айда Рамазан рухын құрметтеуге мүмкіндік берейік. Израиль Рамазан айына қарамастан Рафаққа басып кіру жоспарын жариялады. Алайда АқШ Нетаньяху үкіметі шабуыл кезінде бейбіт тұрғындарды қорғау жоспарын әзірге ұсынбағанын айтады. Мешіттерді нысанаға алып, зымыранмен атқылауды күшейткендіктен Газа тұрғындары ақшам намазына жиналуға қорқады. Айта кетейік, тек соңғы тәулікте 167 адам жан тапсырған. Аштық апатымен бетпе-бет келген аймақта тамақтанбау және сусызданбау салдарынан қайтыс болғандар саны 27-ге жетті. Тіпті дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы көмек миссиясына қатысқан 2000 медицина қызметкері де аштыққа ұшырағанын хабарлауда. Ресейдің Украинаға қарсы соғысы жаһандық қару саудасына айтарлықтай әсер етті. Стокгольмдағы халықаралық бейбітшілікті зерттеу институты өзінің жылдық есебінде бірқатар түбегейлі өзгерістерді анықтады. Соңғы 5 жылда халықаралық қару жарақ тасымалдаудың жаһандық көлемі 3.3%-ға қысқарғанымен еуропалық мемлекеттер қарудың негізгі түрлерінің импортын 2 есеге арттырған. Қарудың әлдеқайда үлкен көлемі Азия мен Океанияға, сондай-ақ оның негізгі импорттаушылары 9 орналасқан таяу шығысқа тасымалданған. Бірінші орынға АқШ мықтап табан тіреген 107 елге негізгі қару-жарақ жеткізетін елдің жалпы әлемдік қару экспортында 42%-дық үлесі бар. Үндістан, Катар мен Египетке жауынгерлік ұшақтарды жеткізіп, Франция екінші орыннан Ресейді ығыстырды. 5 жыл бұрын 31 мемлекетке қару экспорттайтын Ресей елі бүгінгі таңда тек 12 елмен серіктестік орнатқан. Ресей агрессиясының кеңеюінен қауіптенген батыс және орталық
жоқ Еуропа елдері әуе шабуылына қарсы қорғаныс жүйелерін жаппай нығайтуға кіріскен. Мысалы, Германия 100 шақырымнан астам биіктіктегі нысандарда көздей алатын Arrow 3 зымыранды қорғаныс жүйесі үшін Израильге шамамен 4 миллиард евро төлеуге ниетті. Әзірге келіп жеткен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Арнадан алыстап, сарыпталған ақпараттан қалысқап жүрмеңіз.